Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Облыс әкімдігі тағы да жаңа басшымен толықты. Аймақ басшысының бірінші орынбасары болып Асылбек Дүйсебаев тағайындалды. Теміртаудағы 80-нен астам үйге 20 жылдан бері не жол, не жарық, тіпті ауыз судың өзі тартылмаған. Ал 8 айдан бері тіршілік нәріне зар болып отырған теміртаулықтар әкімдіктің назарына ілікті. Облыс әкімдігі тағы да жаңа басшымен толықты. Аймақ басшысының бірінші орынбасары болып Асылбек Дүйсебаев тағайындалды. Еске сала кетсек, осыған дейін аталған лауазымда еңбек еткен Ғабит Мұхамбетов қызметінен өз еркімен кеткен болатын. Дүйсебаев Асылбек Жексенбайұлы 1979 жылы дүниеге келген. Аграрлық салада 2 жоғары білімі бар, 3 баланың әкесі. Көлік және коммуникация министрлігінде бас маманнан бөлім басшысы лауазымына дейін қызмет атқарған. Президент әкімшілігі жанындағы қадағалау басқармасында да еңбек еткен. Қарағанды қаласы әкімдігінде де түрлі деңгейде еңбек етті. Облыс әкімдігі аппаратының жетекшісі. 2011-2012 жылдары көлік және коммуникацияның вице-министрі. 2012 жылдан осы уақытқа дейінгі аралықта табиғи монополияларды реттеу агенттігі төрағасының орынбасары болған. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Абдыбеков жаңа орынбасардың жұмысына сәттілік тілеп, алдағы атқарылатын тапсырмаларды жүктеді. По согласованию с администрацией президента Республики Казахстан, сегодня моим распоряжением Дүйсебаев Асылбек Жексенбаевич назначается на должность первого заместителя акима Карагандинской области. Многие из вас, наверное, его хорошо знают. Знают-то все, но кто-то лучше, кто-то недостаточно, может быть. Барша аудан қала кімдері қатысқан жиында Асылбек Дүйсебаев облыс көлеміндегі аудан қала кімдері алдында адал қызмет жасауға ант беріп, ел бас сенімін ақтайтынын жеткізді. Сонымен қатар әріптестеріне алдатқарлар істерде ортақ тіл табысып, жауабын күтіп тұрған мәселелерді бірлесе шешуге шақырды. Облыс әл-ауқатын арттыруға, басшылықтың тапсырмаларын орындауға барлық күш жігерімді саламын. Осы жауапты лауазымда қызмет атқару кезінде құрметті әріптестер, сіздердің қолдауларыңызға сенемін. Нұрмұхамбет Абдыбеков 2012 жылдан бері облыс әкімінің орынбасар қызметін атқарып келген Ғабит Мұхамбетовтың қандай лауазымға ие болатыны әзірге белгісіз дейді. Оның атқарған ісімен еңбегеленіп, жақын арада белгілі болмақ. Мақсат Бишенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Жұмабай, бірінші қараған телеарнасы. Облысымыздың металлургтер қаласының тұрғындары тағы да шу көтерді. Теміртаудағы 80-нен астам үйге 20 жылдан бері не жол, не жарық, тіпті ауыз судың өзі тартылмаған. Тельман көшесінің тұрғындары редакциямыздан көмек сұрады. Толығырақ Гүлназия Мейірханқызының материалында. Мен өстіп, мен осында су қазып, су ішіп, құдықты тазалап, осында күн көріп, күн көрістеміз. 21-ші ғасырда елбасымыздың жұмыс еңбегі өткен қаласы осында күй көшуде. Живем мы здесь уже 20 лет, 21 год. И живем в таких условиях, в которых, наверное, в совхозах и в поселках не живут. У нас нет ни холодной воды, ни канализации, ни освещения, ни дорог, ничего, ни отопления. Жарық пен ауыз суға зәру тұрғындар байтақ еліміздің металлургтер қаласында тұрады. Шыдамды теміртаулықтардың көрген күні күн емес. 21-ші ғасырда өмір сүріп, елеусіз қалған шаһар тұрғындары бір құдықтың ащы суын ішуге мәжбір. Қаланың қақ ортасында тұрамыз деп төс қақса да, көп қабатты үйлердің есігін жағалап, бір күндері су тасумен өтетін көрінеді. Өйткені бұрын соңды бұл көшеге су құбырлары тартылмапты да. Менің 3 балам бар. Өзім мұғалім болып істеймін. Телевизорда айтып жатыр, демографияны көтерсін, көтерсін деп. Неге жағдай жасамайды? Қаланың ортасында отырық. 11-12 жылы сайлау болды мына 16-шы мектепте. Сонда Нұр Отанға дауыс беруді сұрады. Енді әр партиядан. Сонда бағдарламасында 14-15 жылы мен өзім оқыдым. Сосын барып дауыс берілді. Сонда су болады, канализация бәрін қатырамыз деген ауыл маңы. Қайдағы ауыл? Қаланың ортасында жоқ. Бағдарламаны береді.
оның нәтижесі жоқ. Дауыстала, сөме бәрі ұмытылады. Тәуелсіздік алғалы Теміртау өркениетті қалаға айналып, жарнамалар мен су бұрқақтар толып келеді. Ал оның орнына біз секілді мұлықтар жандарға ауыз суын жарытса игі еді дейді ашынған жұрт. Сорақы сол, құдық суынан ішетін халықтың көбі түрлі аурулардан көз ашпайтын болыпты. 20 лет и все вот это скапливается в колодце. Мен 20 жылдан бері осында тұрам. Ешқашан жарықтың, жылудың, судың болғанын көрмедім. Тіпті бізден, әкімшіліктен еш хабар алмайды да. Өз күнімізді өзіміз көріп келеміз. Құдықтың суын тексерттік. Мамандар оның ішуге болмайтынын айтты. Бізде бүйрегінде таш жиналған, немесе басқа да ауруларға шалдыққандар қатары көп. Жылағанға жұдырық дегенде ауыз судан бөлек 80-нен астам үйі бар көше бойында жарық мүлдем жоқ. Ал ойдым жолдардың кесірінен бұл жұртшылыққа не жедел жәрдем көлігі, не таксилер жете алмайтын сыңайлы. Я плачу налог. Біз салық төлейміз. Жер теліміне де, көлікке де ақшалар қайда кетіп жатыр. Түсінбеймін, мына жердің жолы ауылдың жолынан да жаман. Үкіметке жұмыс істейміз, налог төлейміз, пенсионный фонд төлейміз. Бәрін істеп сала, Қазақстанның азаматы ретінде бәрін орындап отырық. Бос отқанымыз жоқ. Үкіметтен тек қана жағдайды көтеруді, халықтың жағдайын сұрап отырмын. Мына кісі жүре алмайды қолында. Жасы мен кәрісіне дейін көріп отқан күніміз осы. Ал шенеуніктер ай мен күннің аманында қаланың қақ ортасындағы бүтін бір көшеге әлі күнге жарық, жылу, тіпті ауыз суын тартуға асықпайтын көрінеді. Қанша әкімшілік есігін жағаласа да, атқамінерлер ешқашан бұл аулаға ат ізін салмапты. Су тасып от жағудан жауыр болғандар айта-айта әкімшіліктен әбден көңілдері қалған. Мы уже устали, говорили здесь, хоть заговорись, а толку-то нету никакого. Нет, мы в областном хотели. Ну и чё, что толку? Уже в Астану написали, и там толку нет. Осындай тұрғындардың бірнеше шағымымен Теміртау әкімдігіне хабарласқан болатынбыз. Ал жағалылардың сөзіне сенсек, бұл жұртшылықтың үмітінен күдігі басым. Өйткені бұл көше әкімдіктің назарында болғанымен түйдей мәселелері әзірге өз шешімін таппайды. Тельман көшесінің жағдайы бізге мәлім, алайда біз қаражат бөлінбесе ештеңе істей алмаймыз. Бірақ жаздың соңына дейін көшелердің жарығы өз қалпына келеді. Ал тұрғындармен арнайы кезігіп қажетті құжаттарды енді реттестіреміз. Үмітсіз шайтан деген осы болар. Жыл бойы шелектеп су тасыған тұрғындар тағы да шыдауға тура келеді. Бұл мәселенің түйіні шешілмесе, енді олар елбасына хат жолдаудан басқа амалымыз қалмайды деп отыр. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал 8 айдан бері тіршілік нәріне зар болып отырған теміртаулықтар әкімдіктің назарына ілікті. Осыдан 2 күн бұрын арнамыздың түсірілім тобы ашынған жұртшылықтың мұңын баяндаған болатын. Теміртаудағы бейбітшілік даңғылы көшесінде 9 қабатты бірнеше үйдің тұрғындары 8 ай 3 сағаттық ауыз суына 830 теңгеден төлеп келгендерін айтқан болатын. Ауладағы су сорғыш құрылғы орнының да белгісіз себептермен жекеменшік қолына кеткені мәлім болған еді. Шенеуніктердің айтқан уәделеріне тойған жұртшылық телеарнамыздың түсірілім тобын шақыруға мәжбүр болған. Нәтижесінде атқамінерлер сол күні түнгі 1-ден 3-ке дейін сылдырлап аққан ауыз суының мәселесін шешеміз деп уәделерін үйіп төккен еді. Телеарнаға арнайы алғысын жеткізген тұрғындар ауыз суының аяқ астынан қысымы жоғарылап ағып жатыр деп қуаныштарымен бөлісті. Очень много побегали за этими, за всеми инстанциями. Нам пришлось уже идти на крайнюю меру, вызывать телевидение. После этого, как бы на следующий день нам дали горячую, холодную воду. Надеемся, что это была не показуха от ТО «Акватрейдинг» и от всех инстанций от «Акимата». Надеемся, что это так дальше и останется. И больше таких проблем у нас не будет. Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметті қорғау вице-министрі Светлана Жақыпова қаламызға ат басын тіреді. Жиын барысында сізге қолайлы электронды мемлекеттік қызмет көрсетулер бағдарламасының тұсаукесеріне қатысқан шенеулік электронды түрде тапсырылған құжаттардың қолайлы тұстары жайлы түсіндіріп өтті. Сонымен қатар, болашақта автоматтандырылған құжаттардың тиімділігіне де тоқтала өтті. Халыққа қызмет көрсету орталығының бірі болып саналатын бұл мемлекеттік мекеме заман талабына сай жаңа үрдістерге қадам басып келеді. Енді тұтынушы құжаттарды арқаламай жұмысын тек жеке куәлікпен автоматтандырылған күйде реттейтін болады. Өйткені тұлғаға қатысты барлық мәліметтер көз алдында тұрады. Тек қана өзінің куәлігіне келеді. Ол куәлік подтверждать етеді, что именно осы кісі пенсия немесе жәрдемақы тағайындауға өзі келу керек. Басқа запростарды біздің специалистер жасайды көс органдарына.
оқсы тек қана өзі келіп, өтіншіне қол қойып, өтінші берген ғана керек бізге. Басқа керек мәліметтерді госорғандарын базалардан біз өзіміз сұраймыз. Елбасы бұйрығымен жүзеге асып отырған аталмасы шара халықтан құжат қағаздарын жинауда едәуір жеңілдіктер туғызбақ. Ағымдағы жылдан бастап кезекте тұруда электронды жүйемен жүзеге асатын болады. Светлана Жақыпова электрондық мемлекет қызмет көрсету жеке тұлғалар мен қызметкерлердің уақытын біршама үнемдеуге үлесін қосатынына сенімді. Сегодня, как вы видели, документы не требуются, те, которые присутствуют в информационных ресурсах государственных органов. Это тоже удостоверение личности, адресная справка. И то, что назначение идет тоже в электронном формате, формируется электронный макет дела. Плюс к этому, буквально с прошлого года у нас внедрены электронные очереди. Это тоже, я думаю, что один из показателей качества оказываемых услуг. Заманауи техниканың арқасында зейнетақы мен жәрдемақы алатындарға әлі де біршама жеңілдіктер қарастырылмақ. Аймаз Ағатай, Олжас Ғаббас, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды облыстық мәслихатында әлеуметтік мәдени даму және халықты әлеуметтік қорғау жөніндегі тұрақты комиссиясының отырысы болып өтті. Онда шет ауданы мен Ұлытау аудандарында халықта жұмыспен қамту бағдарламасы және өңірімізде саламатты Қазақстан бағдарламасының 2011-2013 жылдардағы жүзеге асу барысы талқыланды. Облыс мәслихаты тұрақты комиссиясының отырысына облыстық мәслихаттың хатшысы, тұрақты комиссияның төрағасы және депутаттар қатысты. Сонымен қатар, шет Ұлытау аудан әкімдерінің орынбасарлары және денсаулық сақтау департаментінің басшысы баяндама жасап, халық қалауларының сұрақтарына жауап берді. 2013 жылы бағдарлама қатысуға 172 адам өтініш білдірді. 177 адамға консультативтік қызмет көрсетіп, 93 адаммен әлеуметтік келісімшарт жасалды. Жалпы шет ауданында 568 адам жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша тіркелсе, 112 миллион теңге осы салаға жұмсалған. Ал Ұлытау аудан әкімі орынбасарының айтуынша, 2013 жылы бөлінген 137 миллион теңгенің 100% игерілген. 9000 еңбекке қабілетті адамның 70%-нің нақты жұмыс орындары жоқ. Ал тұрғындардың несие алуына облыс орталығының алыстығы себеп болуда. Облыста жағдай болғандығынан мынау залоговый имуществоны жаңағы бізде аудан село кетіп отырғандағы ұсынылатын ғимараттар өтпей жатады, сонымен қайтарылып жатады. Сондықтан біздің жаңағы шаруа қожалықтар Жезқазған сәттаев қаласындағы өздерінің бауырларының пәтерлерін залог қойып, сол арқылы жаңағы жұмыс жасалып жатыр қазір. Депутаттардың тағы да бір көтерілген мәселесі саламатты Қазақстан бағдарламасының орындалу барысы. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаевтың айтуынша, халықты тегін емдеуге 50 мың врач, 11 мың медбике қамтылған, 170 жас маман қызметке енді қабылданбақ. Кейінгі үш жылда медицина мекемелерін жөндеуге 2 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды.
420 миллион теңгеден астам қаражатқа 23 құрал жабдық алынды. Бүгінде 409 жас маман жұмыс істеуде. Халық қалаулары ауылдық жердегі халықты тұрақты жұмыспен қамту және бағдарламаны тиімді пайдалану қажеттігін атап өтті. Ал денсаулық саласында кадр жетіспеушілігінде жолға қоюға болатындығын тілге тиек етті. Аталмыш мәселелерді келесі жолғы жиында тағы қарастыруға шешім шығарды. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағанды қаласының әкімшілігі Кеншілер шаһарының тұрғындарын қабылдады. Сағат 9-дан басталған ашық есік күнінде жиналғандарға 17 мемлекеттік қызметкері кеңес берді. Мұнда халықтың көбі тұрғын үй кезегіндегі мәселемен жиналған екен. Пайғамбар жасындағы Жұмабике Әжібаева көп балалы ана, қала тұрғыны 10 жылдан бері үй алуға кезекте тұрған көрінеді. 2005 жылы қартананың алдында 903 отбасы тұрған, арада 10 жыл салса да 378-ші орыннан жылжымай келемін дейді ол. Түйілген жүкпен пәтерден пәтерге көшкені жанына батқан әйел ашық есік күнін естісімен жетіпті. Қарағанды қалалық әкімдігінде 90-на бір рет ашық есік күнін өткізу дәстүрге айналып отыр. Осыдан тура 2 жыл бұрын бастау алған игі шара алғашқыда 100 тұрғынмен аяқталған болатын. Ал былтырдың өзінде өздерін толғандырып жүрген сан салалы сауалдарына толыққанды жауап алған 500-ге жуық халық болыпты. Осы шараның аясында қала тұрғындары өздерінің сұрақтарына жан-жақты жауап ала алады бәрі. Енді бүгін көріп атсыз, біздің мемлекеттік бәрі учреждениелерден келіп мұнда бірге жиналып, бір орында қала тұрғындарының жауаптарының сұрақтарына жауап беріп атыр. Енді өздеріңізді білесіз, біздің аппарат әкімінде осы 3 жылдан асқан уже бағанасы мемлекеттік мекемелер қызметтері бір терезе принциппен бойынша ұйымдастырылған. Қала тұрғындарының сауалдарына мемлекеттік мекеме қызметкерлері мен коммуналдық қызмет көрсету салаларының абаттандыру, тазалық және көшелерді жарықпен қамту мекемелерінің мамандары егжей-тегжейлі жауап берді. Жылдағы талдау нәтижесінде келушілердің 90% тұрғын үй мәселесіне қатысты сауалдар мазалайтын көрінеді. Айтылған ұсыныстар мен өтініштер және шағымдар еш уақытта назардан тыс қалмайды, дейді ұйымдастырушылар. 5 сағатқа созылған келелі басқосуда тұрғындар қажетті мағлұматтарын алып тарасты. Күлназия Мирханқызы, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Неміс сапасы әлемдегі әйгілі сапа. Бұл сенімді, бұл берік және қауіпсіз. Бірақ бұл аса жоғары баға. Артек терезелері максималды жайлылық пен ұқыптылықтың керемет үйлесімі. Мінсіз неміс сапасы. Қол жетімді бағамен Артек терезелері. Ұзақ жылдарға сіздің тыныштығыңыз. Артек терезелері. Өмір үшін жасалған терезелер. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы аймақ жұртшылығын толыққанды тексеру скрининг жайында семинар өткізді. Медициналық семинар республикалық дәрежеде ұйымдастырылды. Облыстық денсаулық сақтау департаментіндегі жиында аталмыш саладағы өзекті мәселелер талқыға салынды. Жоспар бойынша әр тұрғын 2 жылда бір толық тексеруден өтілуі тиіс. Аталған тексердің барысы адам денсаулығын арттырып, ауру санын біршама азайтқаны ғылыми тұрғыда дәлелденген. Мамандардың пікірінше, скринингті тексеру кезінде халық арасында онкологиялық аурулардың жиілеп бара жатқаны анықталып отыр. У нас тенденция идет на увеличение показателей заболеваемости за счет выявления и снижения показателей смертности. Если раньше больше были проблемы, связанные с инфекционными заболеваниями, то где-то начиная с 70-х годов все большую актуальность приобретают хронические неинфекционные заболевания. Это такие, как онкология, болезни системы кровообращения, сахарный диабет, бронхиальная астма, так называемые болезни цивилизации. И вот скрининговые профилактические осмотры, они направлены на выявление вот этих хронических неинфекционных заболеваний, которые составляют основное бремя для государства.
Аталған семинарда айтылғандай, науқасын дертін ушықтырмай алдын алып, дер кезінде ауыздықтаса, дәргерлер қауымына да емдеуге жеңіл болады. 2008 жылы ауырған жанның ауыруын тек үш бағытта тексерсе, 2011 жылы саламатты Қазақстан бағдарламасы бойынша дертті 5 бағытта анықтайтын болған. Ал ағымдағы жылы науқасты стринингтік тексеру 12 кезең бойынша қаралады дейді мамандар. Халық арасында біз жаңағы азайтуымыз керек, оның ішінде жаңағы дұрыс тамақтану, дұрыс жаңа белсенді қимылдау деген, өйткені семіздікке бауып бара жатыр халық, өйткені тағамдарды талғап жемейді, өздерінің денсаулықтарына байланысты, және де темекі, жаңағы ішімдік ішу, осының барлығы адамның ағзасына зиянын келтіретін бәрімізге мәлім. Денсаулық зор байлық. Әр адамның денсаулығы өзіне қымбат болса, халықтың амандығы мемлекетке қажет. Мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан осында игі істерді пайдалана отырып, дер кезінде дәрігерлер кеңесіне жүгіну қажет дейді ақ халаттылар. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Халықтың жоғын жоқтап, көпшіліктің көкейіндегі тапталған мәселелерді көтеріп, оның орындалуына ақпал жасаушы бірден бір жанашыр жандар журналистер. Жұртшылық қуанса, бірге қуанып, жақсылық хабардың жаршысы бола білетін тағда тілшілер қауымы. Осы орайда олардың бүгінгі кәсіби мерекесімен бірінші Қарағанды телеарнасының ұжымының атынан әріптестерімізді шын жүректен құттықтаймыз. Оларға шығармашылық табыс, отбасылық бақыт, биік белестерден көрінуіне тілектеспіз. Бүгінгі айтарымыз осы, егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.